Бар мектептің басталар бүгін жыры, бақ қоңырау шақырып ұғымдыны. Оқу жылы басталды, ұстаз, шәкірт, құтты болсын бүгінгі білім күні. Қош келдіңіздер, жас ұрпақ, үлкен де мықты орта білім әлеміне. Алғашқы қоңырау мерекесі құтты болсын! Сіздердің қарсы алыңыздар. Сынып жетекшісі Аққұлова Гүлжанат Оразбайқызы. Ұстазсыз шәкірт тұл демекші, өз шәкірттеріне мейіріммен қарайтын, кішкентай бүлдіршіндерді асқар таудай азамат ететініне сеніміміз мол ұстаз. Алғаш мектеп партасына отырғалы тұрған білімге құштар балаларымызға қошемет көрсетейік. Қадамдарың сәтті болсын! Бірінші Ә сыныбының бүлдіршіндері, қарсы алыңыздар. Сынып жетекшісі Абдразилова. Күтемде көп аунаймын, көп күтем. Маңдайым